Йеменнің батысында екі бірдей жарылыс болып, 15 адам қаза тапты. Құрбан болғандардың барлығы шейттік ағымды ұстанатын Хуси тайпасының өкілдері. Мина қойылған екі көлікті жанкештілер Қызыл теңіздің жағасындағы Ходейда порты қаласында шейттердің штаб пәтерінің жанында жарған. Артынша жарылғыш асынған тағы бірнеше содыр резиденцияның ішіне кірмек болған. Бірақ дер кезінде көз жойылды. Бұл лаңкестік әрекеттерді Әл-Каидамен байланысты Ансар әш-Шария экстремистері өз мойнына алып отыр. Хути тайпасының жасақшылары 2004 жылдың мамырында үкіметке қарсы көтерілісті бастаған Али Хусейн Әл-Хаусидің жақтастары. Олар негізінен сунниттер құрайтын елдегі шейттердің құқығын кеңейту басты міндетіміз деп санайды.